Ал Шымкенттегі Көкбұлақ ауылында карантинде жатқан жұрт ғаламтордың жоқтығынан қиындық көруде. Әсіресе онлайн сабақ өтетін мұғалімдер мен оқушылар әбден азапқа түскен. Карантин кезінде үйден шықпауға шақырған шенеуніктер қазір балаларымызды қырдың басын жағалап, үйдің шатырында ғаламдық желінің сигналын қуып жүргенін қайдан білсін деп ашынады. Ал жуырда ғана көршілес жатқан тәуелсіздікке 20 жыл ауылында қауіпті індет шыққанын ескерсек, дезинфекция жасалмаған біздің елді мекенде қырда жүрудің өзі қауіпті, дейді тұрғындар. Балғын Оразбай 7-ші сынып оқушысы. Ол онлайн өтетін сабақты үйінің төбесіне шығып тыңдайды. Өйткені осы жерден басқа ғаламдық желінің сигналы жоқ. Сол үшін сатының көмегімен жоғары көтеріліп, мұғалім берген тапсырмаларды интернет арқылы қайта жөнелтеді. Сатының басында отырған балғынның құлап қалмасына әжесі көмекші. Балғын жіберген тапсырмаларын біз тек шатыр үстіне шығу арқылы ғана ашаламыз. Және оларға тапсырманы орындап болғаннан кейін жіберер кезде де шатырдың үстіне шығамыз. Оның өзіне әрең барады. Сөйтіп, бұл ауылдың өзге оқушыларды осылай саты басында отырып, онлайн сабақ өтеді екен. Кейбір тіпті қыр басын жағалауға мәжбүр. Бұл түйткілді 5 жылдан бері қаузап жүрген жұртшылықтың ашпаған есігі қалмапты. Әкімдік, Нұр Отан және байланыс операторлардың да табалдырығын тоздырғанымызбен әлгінге нәтиже жоқ деп ашынады халық. Бізде интернет те салмайды, даже сөйлесе алмаймыз ешкіммен. Біз 3-ші мегаполис қалада тұрсақ та өте күніміз нашар. Оқушы балдар таппаймыз, бәрі көшеде жүр. Себебі интернет ұстамайды, үйде отыратын сабақ қойтын. Студенттеріміз әр туысқандарының үйіне кетіп қалған. Мұғалімдермен де звандасаң, сөйлесе алмайсың, интернет жоқ. Міне қазір WhatsApp істемейді. Істейді, оны іздеу керек. Көшеге шығу керек, пойыз жаққа шығу керек, бадам жаққа шығу керек. Көкбұлақтықтардың күрмеуі күрделі. Бұл мәселесінен Абай аудан әкімдігі хабардар. Ондағы мамандар байланыс операторларына ұсынысты бұған дейін де жолдағанбыз дейді. Бірақ созбаққа салынған тірліктің түпкілікті шешімі табылмай жатқанын жасырмады. Карантин режимінде оғана кейін барлықтар уақытша демалысқа кетіп қалған, сондықтан бұл мәселе қазір біздің тарапымыздан ұсыныс беріліп, бұл мәселе қаралып, бұл жақын арада осы шешілу керек деп біз есептейміз. Дегенмен әкімдіктегілер әлемдік тордың қашан жеткізілетінін дөп басып айта алмады. Бірақ осылай интернет сигналын сай-сайдан іздеп жүргенде індетті балаларымыз жұқтырып ала ма деген қауіп бар, дейді тұрғындар. Өйткені ауылдың орталық көшесінен басқа жерде дезинфекция жасалмаған деп отыр. Ал жуырда ғана іргелес елді мекенде коронавирус ошағы табылып, түгелдей карантин жабылған аумақтың қайта ашылғанына аптаның жүз болыпты. Ал жауапты мамандар осы Абай ауданына қарасты елді мекендерді дезинфекциялау үшін дәл бүгін түс ауа 4 көлік бөлініп залалсыздандыруға кіріскенін айтады. Мақсат Жақсыбайұлы, Ақтөре Ақбердиев, Информбюро, Шымкент.